Жүрек аускультациясы негізінен 5 нүкте арқылы жүргізіледі. Оның жүргізбес бұрын жаңағы фонендоскоптың жарықшасын қолымызбен жылытып аламыз. Ең бірінші нүкте бізде митральды қақпақша. Ол бізде жүрек іші түрткісіне сәйкес келеді. Оны ең алдымен жүрек іші түрткісін қолымызбен тауып алып, оны алмай фонендоскопты қоямыз. Бұл жерде бірінші тон анық, екінші тон әлсіз естіледі. Екінші нүкте қолқа артериясы. Бұл бізде төс сүйегінің оң жағында екінші қабырғалыққа сәйкес келеді. Екінші тон анық, бірінші тон әлсіз естіледі. Осыған симметриялы түрде сол жағынан тыңдаймыз. Бұл бізде өкпе сабауына сәйкес келеді. Бұнда екінші тон анық, бірінші тон әлсіз естіледі. Төртінші нүкте семсер тәрізді өсіндінің сол жағынан 1-2 см тыңдаймыз. Бұл жерде бірінші тон анық, екінші тон әлсіз естіледі. Бесінші нүкте Боткин эрб нүктесі. Яғни төртінші нүкте бұл бізде үш жарғақты қақпақша болатын. Одан кейін Боткин эрб нүктесі төс сүйегінің сол жағынан үшінші, төртінші қабырғалыққа арасынан тыңдаймыз. Бұл жерде бірінші және екінші тондар анық, яғни бірдей естіледі. Қорытындылай келе жүрек тондары ырғақты, анық. Енді бізде жүрек соғылу жиілігін анықтауымыз. Жүрек іші түрткісіне сәйкес келетін, яғни митральды қақпақшаға фонендоскопты қойып санаймыз. Ал екінші қолымызбен ұйқы артериясына қою арқылы есептейміз. Жүрек тондары ырғақты болғандықтан 15 секунд есептесек те жарайды. Ал егерде ырғақты емес болатын болса, онда 1 минут көлемінде есептейміз. Енді бізде кәржілік артериясынан тамыр пульсін анықтау. Ол үшін пациентке қарама-қарсы жағынан екі қолынан артериясын ұстау арқылы санаймыз. Оны есептеген кезде ең алдымен екі қолында бірдей ме жоқ па соны анықтаймыз. Екіншіден оның жиілігін есептейміз. Сондай-ақ ырғақтылығы, кернеулілігі мен толымдылығына мән береміз. Қазір бізде синхронды ырғақты, жиілігі ырғақты болғандықтан 15 секунд есептесек жарайды. Науқасты, яғни жиілігі 80-ге сәйкес келеді. Төртіншісі бізде жаңағы кернеулігі орташа, толымдылығы орташа.